Автаудағы Гаухарташ және Самғау тұрғын үй кешендерінің құрылысы заңсыз. Үй тұрғызып жатқан компанияның бірі жерді мақсатсыз пайдаланса, екіншісі құрылыс жүргізуге рұқсат алмаған. Бүгін қаланың құрылысы мен сәулетіне жауапты мамандар және антикор орталығының өкілдері заңсыз жүріп жатқан нысандарды аралады. Қаланың сәулет бөліміне архитектура бөлімінде сонда арнайы мониторинг мүшесі бар, осы жерде құрылыс рұқсат салып жатыр деген сөз кетті, соны қарауға. Адамдар қайда? Бұл 19-шы А шағын ауданда салынып жатқан Самғау тұрғын үй кешені арнайы топтың алдынан шыққан күзетші жұмысшылардың түскі асқа кеткенін айтты. Құрылыс қарқынды жүріп жатыр, бірақ қолдағы құжаттар бойынша Гранд Строй серіктестігі бұл аумақты тұрғын үй салуға емес, өзге коммерциялық мақсатта алған. 17-ші жылы аукцион арқылы сатып алынған, бірақ алайда оған қарамастан тұрғын үй құрылысын жүргізіп жатыр. Ол тұрғын үй құрылысы 2019 жылдың қараша айларында басталды. Сол уақыттан бері біздер тиісті құзырлы органдарға хаттар жолданып, әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекске сәйкес шаралар және айыппұлдар салынды. Самғау кешеніндегі болашақ пәтерлердің саудасы қызу, салымшыларға кенде емес сияқты. Ал үйдің қазір бірінші қабаты ғана тұрғызылған. Ол ертең Қазақстан Республикасының үлестік қатысу туралы заңына сәйкес ол тек 3 бағытта ғана рұқсат беріледі ақша салуға. Қазір бұл кісілер ақша жинауы мысалға қарапайым халықтан заңсыз. Бұл жерде ертең болашақта гарантия жоқ. Бұл құрылыс толығымен бітіп, үйге қабылдануға берілетіндігі туралы. 20-ші шағын аудандағы Гаухартас кешенін салушы Тастемір ЛТД компаниясы жерді үй салу үшін алғанымен заңнамаға сәйкес құрылысты бастауға рұқсат беретін тиісті құжаттарды рәсімдемеген. Енді рұқсатты қаша аласыздар? Оны басшылар біледі. Енді басшылармен қалай кездесеміз? Қастаның бүгін кетті ғой. Сол заң керекті. Бақылаушыларды көре сала қоршауда айналып қашқан азамат компания директорының орынбасары болып шықты. Сасқан үйрек артымен жүзетінін кері болса керек. Серіктестікке құрылысты тоқтатуға ескерту жасалды. Ақтауда көп қабатты тұрғын үй құрылысын жүргізуге осы секілді 6 компания рұқсат алмаған. Жалпы 60 үй салынып жатыр, ескеретін жайт. Үлестік қатысу туралы заңға сәйкес ешбір құрылыс компаниясының халықтан ақша жинауға рұқсаты жоқ. Мамандар еш кепілсіз қыруар қаражатты құрылыс компаниясына бермеуге шақырады. Жұмазия Оразай, Дзелбай Нұрбай, жаңалықтар.